14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. 20-шы ғасырдың басында қазақ өркениетінің көшін өрге сүйреген тұлғалар аз болған жоқ. Әйтсе де, солардың арасында шығармашылық қабілетін айтпағанның өзінде мемлекеттер арасындағы алтын көпірге айнала білген үлкен қоғам қайраткері Нәзір Төреқұловтың есімі ерекше. Нәзір Төреқұлов қазақтың үлкен бір ардақты ұлы. Ол азаттық қозғалысына белсене қатысушы, сол азаттық қозғалысынан большевизмге келді. Сол тұрғында біздің совет үкіметінің үлкен қайраткері болып, мемлекет қайраткері, қоғам қайраткері болып, әрі үлкен әдебиетші ретінде өзіндік із қалдырды біздің қазақтың тарихында. Ол бұдан 125 жыл бұрын дүниеге келген. Айтыстарына қараған уақытта мына Шымкент облысында Қандоз деген жерде туған деп есептелінеді. Нәзір Төреқұл мемлекет және қоғам қайраткері ғана емес, негізінен нағыз ұлт жанашыры және нағыз адам деп қабылдауымыз керек. Нәзір Төреқұловтың ең басты басып айтатынымыз, өзінің шыр етіп өмірге келген кезіндегі өзінің отбасынан бастайды. Менің өз ана тілім өзбек дейді, ата тілім қазақ дейді. Осы сөзінен-ақ Нәзір Төреқұлдың адами тұрғыдан өзінің шыққан тегінің өзінің мақтан тұтатынын көреміз. Ана тілі өзбекте отыра, оқысы бастауыш білімді осы өзінің өзбек тілінде алған. Алғашқы дүниелерінде өзбек тілінде жазғандығын осын нәзіртанушылар әрдайым айтып жазып жүр. Ал ата тіліне келетін болсақ, өзінің туған өлкесі ата-атысының, бабасының өмірге келген мына отырар алқабын мақтанышпен айтады. Және сол елде туғаннан бөлек осы нәзір танушылардың дерегіне сүйеніп отырсақ, ол кісіні бірде сол отырар өңірінде туды десе, екіншісі мына Қоқанда өмірге келді дегенді айтады. 9 тіл білді. Еуропаның негізгі тілдерін сосын мына шығыста араб, парсы, иран негізгі әдебиет, мәдениет, саясаттың тілдерін соның барлығын білген. Мына түрік тектес халықтардың тілдерін бәрін кез келген халықтың өкілімен өз тілінде сөйлесе алады. Әдебиетін, мәдениетін білген деген сияқты сөздер айтқан сол есті. Содан жәндегі ол кезде білім қуып жүрген кітапханаға барған кезде Нәзір Төреқұловтың бірде бір кітабы ол кезде ашық орта жоқ екен. Міне кейіннен барып таныла бастады. Қазір енді Нәзірдің есімі бүкіл енді тек қазақтық емес түркілік деңгейдегі кезінде КСРО салтанат құрып тұрған кездегі соның бір қайраткерлерінің бірі ретінде аталып жатқан жағдайы бар. Нәзір Төреқұлов қысқа ғана ғұмырында ел мүддесі үшін тарихи маңызды істері атқарып үлгерген тұлға. Жан жақты қабілетті Нәзір Төреқұлов жастайынан өз күш-қуатын ұлт ертеңі жолында сарп етті. 1916 жылы 25 маусымдағы патша жарлығы бойынша майданның қара жұмысына алынған жерлестеріне көмек көрсету мақсатымен оқуын тастап батыс майданға барған. Минскіде земство одағына нұсқаушы болып жұмысқа кіріп, тыл жұмысына алынғандарға тілмаштық қызмет көрсетіп, олардың мүддесін қорғау бағытындағы іс-шараларға белсене атсалысты. Енді бұл кісі алғашқы білімін діни семинарияда оқыған, сонан кейін орысша оқыған, сонан кейін ең соңында бұл кісі Мәскеуде білім алған. Мелсиялық кәдімгі. Сол кезде бұл кездер кәдімгі аласапыран басталған кез болатын. 16 жылдары бұл кісі Мәскеуде жүрді деген енді сол кездегі саяси оқиғалардың қақ ортасында жүрді деген сөз. 16 жылғы дүниежүзілік екінші соғыста оқиғаларды білеміз. Қазақстанның да сауатсыз оқымаған даланың қазақтарын әскерге алған кездерде тіл білмейді, ене алмайды, соларға көмектесу мақсатымен қазақтың зиялы қауымы, алашордашылар солардың арасына барып түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жаңағы тіл қарым-қатынасына көмектескен болатын. Міне сонда сол кезде Мәскеудің студенті, коммерциялық институттың студенті Нәзір Төреқұлов та оқуын тастап, патриоттық, жаңағы ұлттық сезіммен барып, жаңағы қазақтың қарапайым жас жігіттерінің арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізген.
кейін мына көтерілісті басып патша үкіметі қанша дегенмен Түркістаннан да Қазақ даласында жұмысшылар топ батыс майданға алып барған уақытында оларға көмек керек болды. Сонда Әлихан Бөкейханов Қазақ газеті арқылы Ахмет Байтұрсыновтың газеті арқылы шақырған уақытта оқыған азаматтар көмекке. Бұл кісі бірінші болып сонда Минскіге барады. Сөйтіп Минскідегі бұратаналар бөлімінде жұмыс істейді басқа қазақ жігіттерімен бірге. Қазақ өйткені мына Қазақ даласынан Түркістан өлкесінен барған жұмысшылар қазақ орысша білмейді. Қараңғы ғой, сауат жоқ. Ал оларға әртүрлі жұмысқа салып жатыр майданның жұмыстарына. Сол кезде олардың арасында жұмыс жүргізу, оларға көмектесу, әлеуметтік жағынан көмектесу, өзінің ісінің дұрыс болуына көмектесу жағынан осылай көп жұмыс істеді. Енді бұл жерде тек қана сол тікелей өздерінің мұқтаждарын атқарумен ғана шектелмей, мысалы, көз ашық азамат ретінде нәзір олардың арасында азаттық идеяларын таратып жүрді. Еркін дала деген ұйым құрды. Деп есептелінеді, ол шынында солай, ол жаңыз нәзір емес, басқа сол жердегі азаматтардың бәрі астасынан болуы мүмкін, сол жұмысшыларды тартып, сол азаттықтың идеясын түсіндіру. Нәзір Төреқұловтың Қазақ даласындағы баспасының алға басуына қосқан үлесі де жетерлік. Оның бұл саладағы қайраткерлігі 1918 жылы Қазақ мұңы газетін шығарудан басталған еді. Ол енді өзі бір қарағанда ана тілі өзбекше болып келген, өзбекше көбірек сөйлейтін болғанменен Қазаққа тікелей бауырласу және Қазақ журналистикасының алғашқы өзінің үн қатуы осы Қазақ мұңы газетінде орын алды. Өйткені ол бас мақалалар жазды, сол кезде жағдай туралы өзінің сол мақалаларын, шолуларын жазып тұрды. Жалпы бірнеше ай осы газетте жұмыс істеді, ақтар қайтадан басып алғанға дейін. Содан кейін ол мына қызылдардың билігі біршама кетіп, ақтар басып алған кезде бұл кісі өзінің еліне қарай ығысты, Қоқанға. Қоқанда да дүрлігіп жатқан кез, сол кезде бұл кісі көзі ашық азамат ретінде жас жігіт, соған белсене араласып мына қозғалыстарға өзі партияға да қатысты болды. Бұл солшыл есер болған, социалист революционерлер партиясына мүше болған. Сол төңіректе біраз атсалысты, одан кейін өзі ағымдарды қарап тұр, большевизмнің жеңіп келе жатқанын көріп отыр, жеңіпті ғой. Соның бәрін ескере келе бұл жалпы олардың идеясын өзі қабыл алғандықтан да коммунистік партияның қатарына кірді, большевиктер партиясына. Соны Нәзір Төреқұловты біз енді елші ретінде білгенімен, бұл кісі суретті де жақсы салған, тілдерді білген. Ең ерекшелігі совет үкіметінде баспа, яғни издательствоның бастығы, бүкіл совет үкіметінің баспасының бастығы болды. Яғни қазіргі тілмен айтқан кезде жаңа технология, қазір интернет, ол кезде баспа, кітап шығару соның басшысы болды. Сол ерекшелене жүріп, өзіңіз білесіз, ол кезде большевиктер үкіметті басып алып, Лениннің, Сталиннің жаңағы бұл өзінің пікір таласында алашшылармен де өзінің білгірлігін, алғырлығын, саяси сауаттылығын көрсетті. Сондықтан бұл кісінің, өзіңіз қарасаңыз, жап жастай осындай бүкіл ұлы империяның бүкіл бір баспа басшысы болу, бұл көп нәрсені айтады. Бір ерекшелігі, бұл кісі басқа ұлттан болып тұрып, орыс тілінен де білімі жоғары болып тұр. Революционерлердің қуғынына ұшыраған Мағжан Ташкентке барып паналап, содан кейін Мәскеуге Күншығыс институтында басшы болып жүрген нәзірдің шақыруымен Мәскеуге барады. Сонда жаңағы Брюссель атындағы әдебиет институтында оқиды, бір жағынан Күншығыс баспасында қызмет істеп, қалама қалып күн көрген жағдайлары бар. Міне жаңағы нәзірлердің осы алашшыларды толық қолдағандығы бір бағытта көрінгендігі осыдан көрінеді. Нәзір Түркістан Республикасы басшылығынан түскеннен кейін Мәскеуде қызмет атқарды. Күншығыс баспасы деген ол кезде бүкіл шығыс халықтарының, ақын жазушыларының, ғалымдарының кітаптарын шығаратын ұлт тілдерінде сол баспа болды. Оны шығару ол кез келген адамның қолынан келмейді. Міне нәзір жа көп тіл білудің арқасында, сосын ғалымдығы бар, осының арқасында сол кітаптарды басып шығарып отырды. Тарихта Нәзір Төреқұловтың мемлекет тізгінін ұстап, үлкен билік иесі болған кездері де аз емес. Мысалы, 1920-22 жылдардың өзінде Түркістан Коммунистік партиясы орталық комитетінің төрағасы, Түркістан орталық атқару комитетінің мүшесі және төрағасы, бүкіл ресейлік орталық атқару комитетінің және Ресей Кеңестік Федеративтік Социалистік Республикасы Халық комиссарлар кеңесінің, Ресей Кеңестік партиясы орталық комитетінің, Түркістан бюросының, Түркістан майданы революциялық әскери кеңесінің мүшесі қызметтерін атқарады. Арнайы мінезім, берген мінезімесіне Нәзір Төреқұлов марксист тұрғыдан өте дайын, өте білімді, өте сондай озық ойлы азамат деп. Сөйтіп Нәзірді уақытша Түркістан компартиясының
басшылық қойды. Бұл 20-шы жылдың жаз кезі. Сол уақытша бюро, кейін съез өткізді, Түркістан компартиясы құрылады. Түркістан компартиясының төрағасы болып, осы Нәдір Төреқұлов сайланады. Нәдір Төреқұлов Түркістан компартиясының бірінші төрағасы, әрі Түркістан орталық атқару комитетінің төрағасы болды. Үлкен қайраткер болды осы. Осы енді сол жалпы бұл жерде атап өтетін нәрсе сол қайраткерлік кезінде Түркістан өлкесінде өзінше өзіндік ізін қалдыруға тырысты, жасатты. Ол осындай лауазымды қызметтерде жүріп, дін мәселесіне көп көңіл бөлді. Түркістан орталық атқару комитетінің төрағасы ретінде барлық мекемелерде демалыс күнін жексенбіден жұмаға ауыстыру туралы және Құрбан айттың 3 күнін демалыс күндері деп жариялау туралы қаулыларға қол қойды. 20-шы жылы Қазақ Республикасы құрылды дейсіздер. Қазақ Республикасы құрылды солтүстік жақта. Бірақ сол ол кезде Түркістан өлкесінде қазақтың біраз көп қалып отыр ғой. Мына бүкіл Сырдария облысы және мына осы Жетісу облысы бәрі Түркістан қарамағында. Сонымен бірге мынау Маңғыстау жақта да түркмендермен аралас жерде де осы ненің Түркістан өлкесінің қарамағында болатын Адай облыстары. Соны кім арнайы Түркістан Республикасы атқару комитетінің шешімін шығарып, қазақ болыстарын Қазақ Республикасына беру туралы шешім шығарып береді. Бұл үлкен жұмысы сол кездегі. Сонан кейін жалпы түркі халықтарының, мұсылман халықтарының мүддесі үшін сол кездегі мына елдің жағдайын ескеріп, мына жұманы демалыс күні қылатын шешім шығарады. Осындай есте қалатын жұмыстар болған. Елбасымыз қазақ әліпбиінің латын қарпіне көшуі туралы жарлыққа қол қойды. Бұл біздің ұлтымыз үшін үлкен тарихи қадам. Ал осы латын қарпін пайдалану мәселесін алғашқы көтерген тұлғалардың бірі де Нәзір Төреқұлов екенін біреу білсе, біреу білмес. Нәзір Төреқұлов пенен Ахмет Байтұрсынұлы саласында әңгіме айтқым келеді. Себебі мен өзім Ахмет танушы ретінде осы Байтұрсынұлының бүгінгі біздің жазуға байланысты келе жатыр әңгіменің желісі. Себебі Нәзір Төреқұлов латын жазуы негізіндегі әліппені қалағанда Ахмет Байтұрсынұлы кәдімгі ислам дінімен бізге кірген араб таңбасындағы төте жазуды қалыптастырды. Нәзір Төреқұловтың күншығыс баспасын басқарған кезінде осы алаш зиялыларының қай-қайсының да кітабын сол баспадан шығарып беруінің өзі біздің осы мәдениеттің ағартушылық саласының алға басуына ілгерінді үлкен ықпал еткені де рас. Сол кезеңнен осы алаш зиялылары бір-бірін танығаны анық. Ал кейін мына жазу қайтаңбаны алу жүйесіне келгенде олардың пікірінің екі айырға кетуі де заңды. Онымен бірге сол кездегі үлкен саясаты біздің большевиктердің мына жалпы шығыс халықтарын шығыс ықпалынан, арабтардың ықпалынан бөліп алу мәселесі. Ол енді алфавит арқылы ғой әдетте. Бәрі де араб алфавитін пайдаланған. Ал бізде мүлдем оның реформаланған түрі Байтұрсыновтың алфавиті. Төте жазу пайдаланылған. Соның бәрін бөліп алдың әдісі, бұл енді жалпы бұл ел даму керек, батысқа бет бұру керек, білімге бет бұру дегенде идеяменен, сондай ойменен жалпы алфавит ауыстыру деген мәселені көтереді. Алфавит ауыстыру латын алфавитіне көшу мәселесін. Сол советтің латын алфавитіне көшу мәселесін көтерген советтің кеңесінің төрағасы етіп Нәзір Төреқұлов сайлайды. Нәзір онымен белсене айналысады. Арнайы кітап жазады. Біздің қазақ қайраткерлерімен арнайы кездесулер өткізеді. Ахаң ғой бізде үлкен қайраткер. Ахаң жақтайтын бір топ, бұны жақтайтын бір топ болады. Үлкен ғылыми айтыстар болады. Сонда көпшілігі бәрібір Нәзірдің жағында болады. Үлкен латын алфавиті заманның талабы батысқа бет бұру керек дегенде емес, сөйтіп жеңіп шығады. Сөйтіп жеңі ма? Ақыры 20-шы жылы Бакуде бұл мәселе жөнінен үлкен жиын болады. Ақыры сол 28-шы жылы енеді ғой алфавит. Қазір әр екі аптада бір тіл өледі деген. Тіл деген мәдениеттің өлуі, әдет ғұрып, рухани құндылықтардың өлуі, ұлттың өлуі. Міне осы тұрғыдан келген кезде Нәзір Төреқұловты сол өткен ғасырдың басында осы қазақ тілінің, қазақ ұлтының тағдыры толғантқан. Сөйтіп тілді сақтау білген ұлт қана ол енді болашағы бар дегенді сезініп, тілді сақтаудың жолы мына шеттен келген сөздерді соны қолданғанда, соны пайдаланғанда соны байқау керек деп жат сөздер деген мақала жазған. Сонда мынандай Нәзірдің бір айтады, қазақ сөзбен бейнелі тілді айтады. Қазақтың тіліне кіретін сөз қазақтың тұмағын, шапанын киіп кіруі керек. Ал енді жаңа шляпы киіп, яғни Еуропаның киімімен келген ол тілді бұзады.
ол баспұзар, ол мына әр халықтың өзінің дәстүрі болады, әр мемлекеттің өзінің заңы болады. Міне сол сияқты тілдің де заңы бар. Сол тілге бағынған сөздерді ғана қабылдауымыз керек. Ал енді анандай оған бағынбайтын сөздер, ол тіл бұзар, ол тілді сыйламағандық, ұлтты сыйламағандық дейді. Міне осы сөз, осы ой, осы пікір күні бүгінге дейін өзінің маңызын жойған жоқ. КСРО-ның Сауд Арабиясындағы елшісі болған уақыт Нәзір Төреқұлов ғұмырындағы ең маңызды кезең деуге болады. Себебі ол елшілік қызметінде тек ел тарихына ғана емес, әлем тарихының өзгеру барысына әсер ететін еңбектер атқарған. Тіпті Сауд Арабиясының атын алысқа шығарып, экономикасына үлкен серпін берген мұнай саласының дамуына да Нәзір Төреқұловтың қосқан үлесі бар. Енді Нәзірдің үлкен қызметі, қазір енді көп айтылып жүрген, ол енді мына Сауд Арабиясындағы елшілік қызмет. Елшілік қызметке ол кез келген адам бара алмайды, ол кезде араб елдерінің діннің ортасы, мынау совет үкіметінің білесіздер кәдімгі дінге қарсы болғанын да білесіздер. Ал енді ана жерге барған адам ол дінге қарсы адамды жолатпайды, сондықтан дінді білетін, бір жағынан діни наныз сенімі бар, ғылыми тұрғыдан да білетін, саясатты білетін, биік өрелі дін өкілдерімен де жәндегі ол жерде де елшілікте басқа дін елшіліктері бар, әртүрлі діннің өкілдері бар, солармен тіл табыса алатын сондай қабілетті адам қажет болды. Міне кандидатура, бірнеше кандидатура ұсынылған, соның ішінде сол Нәзір Төреқұлов сол лайық деп сол жақта қызмет істеген. Білімділігі бәрі назарға түсіп тұрғандықтан да бұл мына сыртқы істер комиссариатының назарына ауды. Соның кезінде орталық комитет болған көңіл бөлді, сөйтіп бұл кісіні неге араб еліне өкіл етіп жіберді. Бұл 28 жылы. 28 жылы сонда барды. Оның кейін ол арабта да үлкен әртүрлі әрекеттер жүріп жатқан. Олар бірігіп саудтар жеңді да кейін сауд королі орнады ғой. Сонда бұл кәдімгі толық өкілетті өкіл елші болып тұрды. Жалпы араб елінде 8 жыл жұмыс істеді. 36 жылға дейін. Кейін оны кейін шақырып алды. Ол 8-дің ішінде екі елдің арасындағы байланысты жақсартуға көп еңбек сіңірген адам. Ол кезде араб елінің қазіргідей құдіреті жоқ, мұнай ашылмаған кез, сондықтан да бірақ мұсылман әлемінде беделі зор, өйткені Мекке сонда атақты, әйгілі. Сондықтан бұл кісі сол төңіректе мына көп елдің елшілері бар, сонда ішінде беделді болды. Сауд Арабиясы мен КСРО арасында ең бірінші сауда саттық, яғни ең бірінші Сауд Арабиясын алып келген ірі сауда саттық келісімді алып келген Нәзір Төреқұлов ағамыз. Бұл жерде неге айтып отырмыз? Сауд Арабиясы мұнайға бай болғанымен ол кезде мұнай өндірілмеген, оның қанша бар екенін де білмеген. Бірақ ең бірінші 3000 тонна 200 литрлік бочкаларға құйып, осы Сауд Арабиясының экономикасын ашып берген біздің ағамыз Нәзір Төреқұлов. Бұл тарихтан былай қарасаңыз, бұндай оқиға жоқ. Сіз өзіңіз білесіз, 1990 жылдары Сауд Арабиясы құрқым дала болды. Сол ірі экономикалық жарылыс жасап, осындай қазір ең бай мемлекет болып отыр әлемде, сол біздің Нәзір Төреқұлов ағамыздың да үлесі болып тұр. Нәзір Төреқұловтың елшілік қызметі араб жазирасындағы аумалы төкпелі уақыттарға тап келді. Алайда бұл жайттар озық ойлы елшінің мемлекеттер арасындағы қарым-қатынасты нығайтып, тұлғалық тұрғыдан көзге түсуіне кедергі келтірген жоқ. Низами атындағы Ташкент педагогика институтының профессоры Сейдуәлі Тілеуқұлов Нәзір әсіресе Құран Кәрімді жатқа айтады екен. Қазақтан шыққан тұңғыш дипломат, кеңес мемлекетінің сыртқы саясатын жүзеге асыруда, екі ел арасында саяси және сауда қарым-қатынасын нығайтуда көп үлес қосты. 1929 жылы Сауд Араб мемлекетінің королі Ибн Саудтың қабылдауында болып, достық байланыстың негізін қалады. Оның елшілік қызметін арабтар әрдайым жоғары бағалап отырды. Ол жердегі халықтардың тарихы, мәдениеті жөнінде еңбектер жазды деген деректер келтіреді. Нәзір Төреқұлов Хиджазға келгенде өте саяси шиленіс оқиғалар болып жатты. Азаматтық соғыс бітіп 28 жылдар ірі ағылшынның саясаткерлері Сауд Арабиясы үшін үлкен күрес болып жатты, саяси күрес болып жатты. Біздің Нәзір Төреқұлов ағамыз, айттым ғой жаңағы, араб тілін 1-2 айдың ішінде өте тез меңгеріп, Құранның сүрелерін жатқа оқыған. Барасап 1-2 айдың ішінде Меккеге қажылық өзінің мұсылмандық парызын өткізеді. Бұл Салман семьясына үлкен әсер етеді. Түрік жерінен келген бұл қандай мұсылман деген сөйтеді. 2 айдың ішінде Нәзір Төреқұлов
король семьясында оң жақта отырады. Кез келген суретті сіздер көрсетуге тырысыңыздар, оң жағында Нәзір Төреқұлов отырады. Сол жағында Ағылшынның бұрыннан келатқан елшісі отырады. Сондықтан екі айдың ішінде бұл кісі үлкен абыройға ие болады. Тіпті 1932 жылы маусымда Сауд Арабиясы королінің мұрагері Фейсал Әл-Саудтың КСРО-ға ресми сапарын ұйымдастырғанын да оның іскерлігінен хабар беретіндей. Одан кейін 30-шы жылы Салманның ұлы Фейсалдың Сырге келген сапарын ұйымдастырған Нәзір Төреқұл. Ең бірінші Саудтар. Фейсал ол кезде жас, 20 мен 30-ның арасындағы жас әлгі тақ мұрагері болады. Соның бәрін ұйымдастырып, Сталинмен кездестіріп, бәрін ұйымдастырған Нәзір Төреқұл. Сонымен бұл кісінің жаңағы алты рет өзінің қажылық парызын өтеген, сол жерде жүріп 6 жылда. Араб тілін өте жетік білген, Хиджаздың араб диалектімен сөйлей алған. Сөйтіп жаңа өзінің арабтардың өзін таңғалдырған осында ерекше тұлға, ерекше елші, ерекше сол 20-шы ғасырдың бір үлкен жарық жұлдызы деп айтуға болады. Нәзір Төреқұлов ғұмырының көпке ғибрат болар тұсы көп. Алайда бар алаштың ертеңі үшін дар ағашының өзінен қаймықпаған қазақ зиялыларын халық жауы санаған зұлмат өз дәуірінің озық ойлы ұлы Нәзір Төреқұловты да айналып өтпеді. Енді мына қазір тарихшылар жазып жатыр, мынау Қазақстанның Мансұров деген азамат осы елшілік қызметтегі атқарған жұмыстарын соны үлкен монография қып шығарып жатыр, еңбектер шығып жатыр. Ол туралы біршама қазір бізде жеткілікті. Осы Нәзір Төреқұловтың шығармашылығын осыны жыл сайын атап өтіп, жаңа конференциялар өткізіп, мерейтойларын өткізді. Негізінен осы Сыртқы істер министрлігі көтеріп жатқан жағдай да бар. Енді Нәзір Төреқұлов 36 жылы КСРО-ға қайтарылып, шақырылып алынады. Сол кезде содан бастап бір ерекше ескеретін жағдай Сауд Арабиясы мен КСРО-ның арасында қарым-қатынас нашарлайды. Сол нашарлау сол 91 жылғы КСРО тарағанға дейін, ыдырағанға дейін созылған. Мұның өзі жан Нәзір Төреқұловтың елшілік қызметін бір ерекшелігі сияқты. Жаңағы қазақ айтады ғой, елдестірмек елшіден дейді. Бұл кісі де Совет одағы менен Арабияның жақындасуына көп еңбек сіңірді. Ана Совет одағында бар техникалық мүмкіндіктердің бұларға жақындасуын арабтарға, сонымен біздің арабтың ханзадасының біздің Совет еліне келуіне соның бірін ықпал еткен адам да сол төңіректе беделді болды өте. Сол беделді болғандығы сонда кейін бұл кісіні алып кетіп бір жылда атып тастады ғой, үлкен террор басталды. Ол жақта соны естіген король Мәлік оны біздің Совет елшілігімізден жауып тастаған. Сол кейінгі біздің қайтару саясаты ашылғанға дейін жабық тұрды ғой. Жабық болды, сондай болды. Бұл беделділігі сондай. Жалпы бұл өзі тек қана үлкен қайраткер ғана емес, мемлекет қайраткері, дипломат үлкен, сонымен бірге үлкен әдебиетші бұл кісі. Үлкен әдебиетші, өз ақын, өз суретшілігі де бар. Осы кейінгі де шығып жүр ғой, салған есікті жүрген салған суреттері шығып жүр елшілік кезінде. Өлеңдері өзбек тілінде, көбіне өзбек тілінде жазған өлеңдерін қазір жарылып, аударып, шығарып жүр жігіттер бар. Сонан кейін бұл кісілер, айттым ғой, 34-ші жылы бұл кісі тұтқындалды, 37-ші жылы. Екі жылдай бір басқа бір жұмыстар істеді. Кейін ату жазасына бұйырғасы кейін, мемлекет арасында бұл кісілер шартты бұзды келісім. Не үшін? Нәзір Төреқұлов үшін. 67 жыл Сауд Арабиясы мен Сырдың арасында достық қатынас болған жоқ. 91-ші жылы КСРО мемлекеті тарихтан тайға сүйген ғана бар. Жаңа, яғни жеке-жеке Қазақстанмен, Ресеймен жеке елшілік орнатты. Сонда бір тұлғаның Сауд Арабиясының тарихына үлкен ықпал еткенін көріп отырмыз. Нәзір Төреқұловты жақсылап зерттеуге тәуелсіздік кезеңінде ғана толыққанды мүмкіндік туып отыр. Оның ел үшін атқарған еңбегі еленіп, ескеріліп, ұрпаққа насихатталуы қажет екені даусыз. Дипломат ретінде өте жақсы танылды. Сыртқы істер министрлігі арнайы медаль тағайындады. Дипломаттарға арналған тағы басқа көп жұмыстар жасап жатыр. Біздің өзіміздің туған жер деп есептелетін Шымкент облысында да көп жұмыстар істелді. Мешіт бар Нәзірдің атында. Басқа музейі бар, көшелер бар, бәрін жасалып жатыр. Көп жиналыстар өткізіліп жатыр туған жерінде.
Былтыр осы жақында ғана конференция болды. 125 жылдығынан алған ғылыми конференция халықаралық дәрежеде. Оған араб елдерінен де келді, Өзбекстаннан да келді. Көп адамдар қатысқан. Жақсы өтті деп айтамыз. Түні сол жақында ғана осы мына ұлттық тақпанада сол жөнінен сол төңіректе тағы бір конференция болған. Сонда өкілдер айтты. Қордың бастығы ана жақта ұйымдастырған жігіттер конференцияға келіп арнайы көп нәрсені айтып атты. Жалпы танылып келе жатыр. Әрине ол толық танылды деп айту қиын, өйткені боксының еңбегін тану өз алдына, елге таныту деген мәселе бар. Жастар білетін ету керек. Ол үшін деректі фильм, көркем фильм, басқа да әдістермен көп нәрселер жасалу керек. Енді қазіргі кезде өздеріңіз білесіздер, ұлттық кітапхана президент аппаратымен қосылып, осы бір ай бұрын Нәзір Төреқұловтың мұрасы. Нәзір Төреқұлов кім? Нәзір Төреқұлов қазақтың ең кәсіби елшісі деген үлкен тақырыпта дөңгелек үстел өткіздік. Сирия мемлекетінің елшісі келді, тағы бір шет мемлекетінің елшісі келді. Мен сіздерге бір ерекшелігін айтсам, бұл Нәзір Төреқұловты Совет үкіметі айтуға, атын айтуға тыйым салған. Сондықтан қазір ғана, міне қазірдің өзінде 2017 жылда бізде көп адамдар, кәсіби жаңағы елшілер, сыртқы істер министрлігінің адамдары білмесе, жалпы қауым білмейді. Сондықтан біз үлкен рахмет айтуымыз керек Россияның сыртқы істер министрі, кейін қауіпсіздік комитеті, яғни ФСБ дейді, Федеральная служба безопасности бастығы Евгений Примаковқа рахмет айтуымыз керек. Сол кісі КГБ-да жатқан құпия бүкіл Нәзір Төреқұловқа қатынасты архивтен алып, біздің сол кездегі елшіміз Таир Жароковқа беріп, кітап шығартты. Бұл үлкен бізге мына қоғамға таралуына үлкен себеп болған сол. Қазақтай дара ұлттың тұғырынан самғап ұшып, әлем кеңістігінде қанат жайған Нәзір Төреқұлов сынды қайраткерлердің есімі халық жадынан ұмытылмасы хақ. Тек тәлімді ғұмырдан тағылымды ғибрат, ұлт үшін өткен өмірден ұлағатты өнеге ала білейік ағайын.